Ассаламағалейкум. Енді жаңа поэзия деген бір ерекше рухани дүние 18 ғасырдың ортасынан 19 ғасырдың бел ортасынан күш алып 20 ғасырда ең жоғарғы деңгейге жеткен ең ғаламат рухани дүние. Енді жаңа дегенде біз әртүрлі жағдайменен айта береміз. Бірақ ескі дәстүрсіз жаңа дегеніміз ол қажет емес дүние болу керек деп ойлаймын. Ескінің жалғасы жаңа. Біздің поэзия әлемдік деңгейдегі ең үлкен, ең ірі поэзия. Бұның жыраулары бар. Жыраулардан ары қарайғы жыраулар бар. Ғұн дәуіріне дейін ерекше руханияттың ішінде қазақ поэзиясындай тамыры кең тараған бірде-бір поэзия жоқ. Әлемдік деңгейде бұл ең үлкен бір құндылық, ең үлкен кеңістікке ие. Сол үшін қазақ әдебиетіндегі жаңалық дегеніміз біздің бүгінгі өмір сүріп жатқан дәуірімізге, сіздердің араларыңызға келіп отырған ерекшеліктердің бірі. Енді жаңа деп айта беруге бір кейде қымсынасың, өйткені мен осы сіздердің іштеріңізде отырған бір топ жақсы жас азаматтарды көріп отырмын. Бұлар жаңашылдар. Жаңашылдар дегеніміз біздің арамызда жүр. Енді жаңа әдебиетті жасап жүрген азаматтардың алдына келіп отырып, жаңа туралы айтудың өзі қисынсыз. Менің бауырымында Ықылас Ожай отыр, Қарлығаш Қабай отыр, менің көзімше. Ана жерде Ұмтыл Зарыққан отыр, мына Қытайдан келген біздің Тізімбек бауырымыз отыр. Тағы да басқалар. Осылардың барлығы мінекей бүгін осы жаңартудың ортасында жүрген жаңашылдар. Жаңашылдар дегеніміз біз 19 ғасырдың орта шенінде өмір сүрген жаңашылдардың жас жағдайларын қарадық. Сонда әр қайсысы бір 40 неше жасында барлық дүниелерді ақтарып кеткен ғой. Виктор Гюго 82 жасаған. Сол өмірінің ішінде ол барлық дүниелерін 40 неше жасында жазып бітірген. Өмірінде 79 том қалдырған атақты Виктор Гюго 1970 жылы біздің мен тұрған Баян-өлгейде моңғол тіліне аударылды. Күлегеш деген. Соның ішінде бір қарап отырған кезде қазақша тамаша аударыпты Зауал деген. Сол Зауал менің өлеңімменен тұспа-тұс келді. Өйткені енді қызық дүние сол кезде социализм, социалистік реализм, тағы да басқа қиын жағдайлардың ішінде отырған кезде бізге ең алдыменен қолымызға ұсталған осы бір керемет дүниелер болды. Сондықтан мынау кеше ғана мен әлеуметтік желіге жарияладым. Бір жас кезіміздегі әлемдік деңгейдегі оқыған дүниелерімізді. Соның ішіне қарап отырсақ, біз тезек теріп, қой жайып жүрмеппіз. Әлемдік жауһарларды сол кездерде тамырымыздың ішіне жинап, осы тәуелсіз Қазақстанға алып келуге біраз мүмкіндіктер жасаған сияқтымыз деп ойлаймын. Енді тарихи жады. Тарихи жады дегеніміз ғажап дүние бұл енді. Тарихи жадыны біз ең әуелі қазақ тарихынан, қазақтың ұлан ғасыр кешкен іздерінен қарап біліп жүрміз. Бір өкініштісі, отырықшылардың тарихын жазған Арнольд Тойнби бар. Тойнби. Ол енді қазақ тіліне аударылмады ма білмеймін. Бұл тарихты оқу үшін біз міндетті түрде жастарға
Тойынбайды оқуды кеңес етеміз. Өркениет тарихы бар. Өркениет тарихын Асфальт Шпенглер, атақты Шпенглер. Бұны оқымайынша өркениеттің тарихына, қазақ тарихының өркениетіне баруға мүмкіндік жоқ. Өркениеттің бір ерекше таластар бар. Кантингтон жазды. Міне, бұны да біз кей жағдайда жастарымыз өте жақсы тереңдеп оқи алмай жүрме деген бір күдігім бар. Ал поэзиядан біз кемқор болмаймыз, қай уақытта да бір ғажап дүние бұл. Бізде осылардың барлығын қарап отырған кезде бәрін оқи бер деп айтамыз ғой. Ең бергісі Садақты жазған, Атбегіні жазған, Отарлауды жазған Бекен Қайрат біздің арамызда тұр. Осында оқуға болады деп ойлаймыз. Ал енді жаңа деп айтып жатырмыз барлығы. Бізде жаңа дүние бар ма? Жоқ па? Бар болса қайда деген. Біз батысты, тек қана батысты бір тілге тиек етіп, соны құндылық ретінде миымызға тоқып алған жоқпыз ба деген күдігіміз бар да. Социализм кезінде бізде жалғыз терезе болды. Бір ғана терезе. Ол Мәскеуде болды. Сол Мәскеудегі терезеден біз әлемге қарадық. Әлемге қараған кезде Мәскеудің өзінде де үлкен қайшылықтар тұрды. Сол кездерде Ұлы Булгаков ит жүрегін жазды. Ғажап дүние. Набоковтар жазып жатты. Сол кездерде біз нені ойладық? Бізде осындай бір тәуелсіз сана болса, еркін сана болса деген бір ерекшеліктерді армандадық. Бізде тәуелсіз сана болды, бірақ тәуелсіз еркіндік болған жоқ. Атақты Сартрдың сөзі бар. Сартр рухани еркіндікті айтады да, абсолюттік еркіндікті айтады. Бір қарағанда әлемдік ғажаптар айтады, Сартрды абсурд ретінде қабылдайды. Бұл есалаң дейді, тағы да басқа дейді, әртүрлі жағдаймен. Бірақ кім не айтатын болса да, Сартрдың рухани еркіндігін біз бүгін игеріп жүрміз. Енді қызықта бір қарағанда, Сартрды оқыған адамдар өздері жақсы білетін болу керек, айтады, шешесіне ғашық болған деп. Бізде ғажайып дүние бар. Шешесін қызғанатын, өгей әкеден шешесін қызғанатын. Бізде сол бар. Біз Зигмунд Фрейдті қараймыз да, мінекей, бұл бір ғажап адам, бұл аян туралы жазыпты дейміз де. Бірақ біздің кез келген әжелеріміз бен апаларымыз, кәрілеріміздің барлығында аянның қадіреті бар. Әулие бар. Сондықтан осылардың барлығына қарап отырып, бізге ерекше бір сенім туу керек деп ойлаймын. Нише айтқан сенім? Нишенің айтқан бір ерекшелігі Құдай қайтыс болды деген уақыт. Құдай қайтыс болды деп тұрған жоқ. Құдай өлді деп тұрған жоқ. Құдай өлді деп тұрған жоқ. Құдай сенім өлді. Құдайға деген сенім өлді. Сенім жоқ бізде деп. Сондықтан осы сенімнің барлығы кезінде жүйенің құрбаны болып кетіп жатты. Жүйенің құрбаны болып кетіп жатты. Сол уақыттарда әрине қарайсың енді. Қалай біз өмір сүреміз? Не істейміз? Жаңартуды қалай жасаймыз деп. Сол уақыттарда біздің қолымызға келген атақты Гоголдың жындының жазбалары, есалаң жазбалары. Мұрын деген тұрды. Білесіздер ғой, мұрын. Атақты. Мұрын шыққаннан кейін әлемде үлкен үдеріс пайда болды. Роден Ауист деген атақты мүсінші, Пұшық деген ғажайып мүсін жасады. Мұрын туралы. Осы жағдайларды қарап, екі көзің әлемде, бірақ көз алдыңда жалғыз терезе бар. Енді қайтеміз деп жүрген уақытта Қазақстанның ішкі бұлқынысын көрдік біз.
ішкі үлкен бұлқынысын көрдік. Сол жаңа ғана мен айтқан атақты Гоголдың ревизорын Жүсіпбек Аймауыт 1921 жылы тәржімелеп тастаған. Қанша жасты екен сол кездерде. Қандай керемет болған. Енді осылардың бәріне қарап біз бір жаққа қараймыз, алдымызда үлкен қазақ елі отыр. Қазақ елінің ішінде бұлқынып жатқан үлкен толқындар шықты. Әуелі кезекте шынын айтамыз, мынау жанр дегенге кете береміз біз көбінде. Жанрдың көбі қазір жоғалып кетті. Соның ішінде бізге бісміллә деп барған үш үлкен поэма болды. Сәбитмұхановтың «Сұлу шаш» болды. Мінекей. Өркениеттің ең ғажайып дүниелері суреті соның ішінде тұрды. Атақты құлагер барды. Абай өз алдына. Сондықтан осы поэманы біздің дәстүрлік санамызға осы замандық реализм Қазақстанда өмір сүрген әдебиеттің ең бір керемет дүниесі бізге апарып берді. Бұны ұстаздар апарды, ауамен тарады, шалқар апарды. Осылардың барлығы бізге шетелде жүрген қазақтарға рухани үлкен дем болды. Мінекей. Ал енді ішкі толқыныстардың ішінде жүрген уақытта біз әлемге қалай шығамыз деген мәселелер қалай да туындайды. Қалай да біз енді не істейміз дегенге келеміз де. Қалай аудару керек? Аударма бола ма, келешекте аударма болмай ма? Басқа бір аударып бере ме? Басқа бір күш бара ма деген. Сол кездерде біраз дүниелерді аударған аудармаларды оқып келе жатқан уақытта менің тек қана ойыма бір ғана дүние. Қазақтың сөзі бар. Қазақтың сөзі және де тірі. Қазақтың сөзі тірі және де бар кезінде, сөзі бар кезінде бұл бізге орнықты біздің тамырымызға. Өлі сөзбен еш уақытта тірі құндылық жасай алмайсың. Бұл бір әлемдік деңгейде болған дүние. Сол жүйенің ішінде жүріп біз тек қана орыстың көзімен емес, қашқандарды, диссиденттерді естідік, қарадық, байқаймыз. Роман газета деген атақты үлкен бір керемет дүниелер болды. Орыстар дегеніміз өтті көп дүниелерді жазып тұрған кезінде. Сол кездерде Америкаға қарай қашатын атақты ақындардың бір леп пайда болды. Милош басқарды Чехияны. Парижге барды, Парижден өтті, Америкаға барды, біраз өмір сүрді. Бірақ қалай болды? Американың көше әуендері деген жерде жатқан поэзиясы мен әдебиетін көтерді. Өте кішкентай детальмен көтерді олар. Барған адамдар бір-бірін сағынады, арман барады, аслан барады, бәрі барып жан-жағына тұрып, біреу пол жуады, біреу қол жуады, біреу басқа жерде жүреді. Айланып келгенде сағыныш, Төлегеннің ұлы сағынышы кеудесіне ұялаған атақтылар бір-біріне хат жазады ғой. Ол хатты сыру немесе бақылау қарап отырады. Мына кімдерден? Бауыржан Бабажан хат жазыпты, Бауыржан Қарағызға жазыпты. Осылай деп. Сол уақыттарда бір 5-6 жыл өтеді ғой. Немесе бір 10 жыл өтеді. Өткен уақыттарда газеттің бас редакторы, осы күнде Түркістан газетінің бас редактор айтады, мен бір әлемдік деңгейдегі дүние тапсам деп. Ол қасындағы сол сыруда істейтін полковникпен кездеседі. Полковник хаттарды береді. Ол хаттарды аппаратта газетке жариялайды. Газет
бір жылдың ішінде тиражы 5 миллионнан асып кеткен. Бір-біріне жазған еді. Сол кездерден бастап Американың бұрынғы готикалық деңгейде қалған, сарындық деңгейде қалған дүниелер аспанға шыққан ғой. Осылай бір ерекшеліктерменен бұлай кезіп жүрген ақындар ұлы төңкеріс жасады. Ол ұлы төңкерістер тек қана батыста жасалған жоқ, шығысқа да келді міне, шығысқа келді. Қытайдың таң дәуіріндегі әдебиетін өздеріңіз өте жақсы білесіздер. Таң дәуірінен кейін Қытайда поэзия қарқынсыз болды. 1949 жылы бір өте тамаша азаматтар батыстан былай қарай біраз дүниелер алды, оқыды, сөйтіп жүрген кезде Қытайдың ішінде, руханияттың ішінде үлкен жарылыстар пайда болды. Тұман дәуіріндегі тұмандық әдебиеттер. Соның екі өкілі бар. Тізімбек білу керек, біреу Бейдауа, біреу Кучин. Кучин кетті, Қытайды мансұқтады, Финляндияға барды, аспанға шықты, Америкаға барды, аспанға шықты, қайта айланып Италияға келді, болмады. Ең соңында Филиппинге барды. Филиппинге барып, өте тамаша жазып жатқан уақытында қиын жағдай, ішті, шекті, содан болып әйелін балтамен шауып өлтіріп, далада қалды. Қытай біздікі емес деді біраз уақытқа дейін. Бірақ сол кезден қалған құндылықтары оны көтерді. Қазір Қытай әлеміндегі ең ғажайып ақындардың бірін айналып отыр. Осы тақылеттес жаңашылдар әлемді кезіп жүрді. Ал енді бізде Казимир деген болған, Қазымыр деп атаймыз да, соның қара шеңбер деген атақты суреті бар. Сол сурет әлемдік деңгейде поэзияға да, көркем суретке де, руханиятқа да өте бір ерекше орын алған сурет. Бұл дүниенің өңі. Қалай болады? Қалай түсінеміз бұны? Деген сияқты. Бүгінгі бізге келіп отырған ақ-қара бояулардың мүмкін сол кездегі бір нұсқасы сол көркем суреттен пайда болған болу керек деген ойымда бар. Сол нені қарап отырған кезде ақ-қараның мәселесі. Біз бүгін айтамыз қара өлең немесе ақ өлең деп. Өз сондай бір не пайда болды да, ақ өлең жазатын болса, қара өлең жазатындар болса, ақ өлеңді соншама бір ерекше жақтырмайтындай қалдей. Сосын сондай уақыттарда ойланасың да, біз қара өлеңнің ішінде ақ өлең жоқ па не? Ақ өлеңнің ішінде қара өлең жоқ па не деген мәселені ойлаймыз да. Сөйтіп отырған кезде Бауыржан Қарағыздың топырағын оқимыз біз, мына қара. Не бар соның ішінде? Соның ішінде қара өлең бар. Соның ішінде ақ дүние бар, шуақ бар. Соның ішінде қапастық бар. Соның ішінде қозғалыс, соның ішінде драма, соның ішінде абсурд бар. Осы жағдайлардан біз енді мінекей өзімізді жаңадан тани бастадық. Кейде математиктар, кейде қоғамтанушылар, бір физиктер әртүрлі жағдайменен поэзия туралы әңгіме айтады. Біз математиктар әлемдік деңгейдегі технологияны тапқан, әлемдік деңгейдегі біз жаңалықтарды ашқан, барлығымыз енді математиктар бір ерекше болуымыз керек деп. Бірақ та Галилей, Коперниктен бастап, бүгінгі Әбу Насыр әл-Фарабиға дейінгі барлығы түгеліменен ақындар болған.
Сондықтан ақындардың басында математика, физика, химия бәрі түгелменен жүрегіне орнаған ғажайыптар. Сондықтан ақынды қай уақытта да біз мынау руханияттың алдында құндылықтардың ең жоғарғы шебінде жүретін киелі адамдар деп есептеуімізге толық қанды мүмкіндік бар. Жаңа туралы айтып отырмыз. Жаңа туралы жаңа ғана айтып үлгермейінше біздің жаңа өкілдеріміздің бір Пайзолла Төлтай келді міне арамызға. Айналайын, аман есен кел. Құтты болсын. Осы кезінде Мұхтар Әуезовтің де, Төлтайдың да, Бауыржан Қарағыздың да, менің де шашымның барлығына бұйра болған. Мен қазір ештеме жоқ, қарап отырсаңыздар. Сондықтан мінекей бір жаңа кештің куәсі болып отырмыз. Алғашқы өлеңдерді жасырып жабатын жоқ. Қос тілде оқыдық. Ол өлеңдер мүмкін бізге әсер етті, етпеді. Ол жағын мен жақсы білмеймін. Әйтеуір бір кездерде аударма деген мәселелерге біраз кірісейік деген ой болған. Сонымен мен енді сіздерге көрсетейін деп отырғаным, менде бір екі қара кітап бар. Мүмкін адамдар, ақындар көрген, мүмкін көрмеген. Біреуі мынау Қаламүш әлем деген. Қаламүш әлем. Бұны енді жазған уақыт тағы да күрделі болды. Күлгін кездің ең қиын банкротизмге кетіп бара жатқан уақытында нарықтың қысылшаң кезінде осы Қаламүш әлем жазылды. Кішкене Қазақстанға келіп, қазақ дәуренін, руханиятын көргеннен кейін мынау антиөлшем жарық көрді. Осы екі кітаптың ішінде менің бағанан бері мыжып айтып отырғандарымның барлығы осының ішінде толықша бар. Баяғыда Қаржабай Сартқожа деген түрколог ғалым докторлық диссертациясын қорғап жатады. Қорғап жатқаннан кейін отырған адамдар сұрайды. Қаржабай, анауың не, мынауың не, мына ішінде солай бар ма десе, жинап кетіп жатыр дейді. Міне екі кітапқа жазып қойды емес пе енді. Оны не үшін сұрайсыңдар? Өздерің оқып алмайсыңдар ма деп. Соғысып, кей жағдайда осы мынау менің басымды қасқайтқан да осы екі кітаптың ішінде көптеген ойлар жүр. Ал оның кейін ең соңында мына жерде Жауының бәлсі деген бір кішкентай кітабымды шығарды. Осының ішінде толық болмаса да біршама аудармалар бар. Жауының бәлсі дегенді мәдениет порталы, әдебиет порталы екеуінде Бауыржан Қарағыз тұрған кезде жариялады. Жауының бәлсін монопоэма деген ат бердік соған. Кей жағдайда ойлаймын, мен осы руханияттың ішінде жүргенде қаншама жасым үлкен болса мен Бауыржан Қарағыз атындағы сыйлықтың лауреатымын ғой деп ойлаймын көп жағдайда. Осындай. Сондықтан мінекей бір топ дүниелеріміз осы. Ал енді кезінде шулатқандардың ең соңғысы деп айтамыз, Америкада бір кемпір жатыр 86 жаста. 86 жаста. Соның Бәйшешек деген өлеңі бар. Енді мына менің немнің ішінде артынан қажет болатын болса оқып берейін. Қыздардың өлең жазуына қатысты. Қыздардың тағдыры сол әйелдің бейнесінен көруге болады. Қазақ ақындарының ішіндегі жазып жүрген, ғажайып тамаша жазып жүрген қыздар бар, жоққа шығаруға еш уақытта келмейді. Бірақ бір нәрсе айтуға болады. Бір стиль деген дүниелерді біз әлі де іздеп жүрміз. Стиль қайда? Стиль менмін бе? Жоқ, мен басқамын ба? Стиль маған керек пе, жоқ па? Деген мәселені қарастырып жүрген жағдайларымыз бар. Сол жерде көп жағдайда
адасып жүрген сияқтымыз кейде. Стиль деген. Ал стиль дегеніміз бір соншама бір адам қорқатын дүние емес. Стиль дегеніміз қарапайым сөзбен айтатын болсақ, стиль дегеніміз ақынның өзі. Одан басқа ештеңе жоқ. Қолының табы. Сол қолының табы әртүрлі өрнек болып көріну керек. Егер бұл өрнек бірдей болып кететін болса, онда бір үлкен көрме залының ішіне келгенде бір түрлі сурет сызатын адамдардың несі ұқсаған, жұмыс ұқсаған. Сондай енді бір. Немесе бір шіркеудің ішіне кіріп барған кезде бір түрлі хормен өлең айтып отыратын адамдардың несі ұқсаған болып кетуі мүмкін. Сондықтан стиль жағына біраз төңкерістер енгізу керек деген ойдамыз. Бұл енді бір жағынан мемлекеттің шаруасы. Неге мемлекеттің шаруасы деп айтам? Жапония деген бір атақты мемлекет бар. Сол Жапония бүгінгі дейін башионы айтады. Башиода 16 кайку бар. 16 кайку. Әр қайсысы 3 жолдан тұрады. Соны еңіреп отырып, бұлай болығып отырып оқып шығады. Бізде оның әкесі бар. Ең бергісі күймен жазылған поэзия бар. Құрманғазы. Құрманғазыда 16 күй бар. Арқаның желі ұқсап 16 жақтан келеді. Әр күйдің ішінде зар да бар, заман да бар, сағыныш та бар, бәрі бар, күймен жазылған поэзия. Біз қазақ оқырмандары күйді де поэзия деп, мынау біздің жазып жүрген бүгінгі поэзиямызда поэзия деп қарайды, санайды. Дүниеде мынау аяқ киім етік. Етікті қабаттап киген қазақтан екен де. Этнограф ғалым сіз білетін шығарсыз деп ойлаймын. Соғысып күй менен өлеңді сәйкес пайдаланған, соны бүгінге дейін алып жүрген тек қана қазақтар. Жалаң емес. Бұл енді біз үшін ең үлкен жетістік деп ойлаймын. Осындай бір дүниелерді айтуға болады. Ал енді сіздер жақсы білесіздер, атақтылар бар бізде. Кей жағдайда шабытталып жатады. Шабыттың ішінде ақ өлең жазыпты деп итермелеп қағаз тастайтын жағдайлар болады. Кей жағдайда бір үлкен бір не болса, соған қажылардың алқасында отырамыз. Мынау ақ өлең жазады екен, бұны түсінбейміз деп итеріп жіберетін жағдайлар болады. Бұл ақ өлең болсын, қара өлең болсын, сол ненің ішінде, өлеңнің ішінде не тұр? Объективтен алыс па, жоқ, бір неге байланып қалған ба? Қандай дүние бар дегенге біз бүгін жақсы қарай алмай жүрген жағдайларымыз бар. Мынау шығыста тарым деген түрме болған. Сол тарымда екі үлкен ақын, қазақтың үлкен ақыны түрмеде болды. Біреу 6 том еңбек жазып шықты, Қажы Құмар Шабдан. Біреуі аң шатырын оқ білер дейінгі роман, қалғаны өлеңдерін Омарғазы Айтан. Омарғазы Айтанның табиғат философиясы деген ғажап өлеңі ең алғаш Қазақстанда осы мына Мұзафар Әлімбаевтың ағамыздың, қасиетті ағамыздың мұрындық болуыменен жарыққа шықты. Мінекей шығыста. Батыста бір жағы батыс, бір жағы Европа, бір жағы шығыста тұратын. Жұмекен Нәжімеденов. Жұмекен Нәжімеденовті енді білмейтін қазақ жоқ болу керек деп ойлаймын. Жұмекен Нәжімеденовтен өте көп еңбек жазылғанын да білмеймін. Бірақ та біздің саналы азаматтар, магистрлық
докторлық диссертацияларын осымен қорғады ғой деп ойлаймын. Төлтай сонымен қорғаған болу керек. Файзолла. Дыңғызыл деген ғажап өлеңі бар. Дыңғызыл. Дыңғызылдың несін былай қарап отырған кезде ішінен музыка шығады. Түйе боздайды. Аттың дүбірі шығады. Күннің батуы шығады. Иә, қазақ қыздарының келбеті шығады. Осындай бір ғажап сурет, осы ұқсаған бір ерекшеліктерді біздің ұлы ақындарымыз жазып жүр. Мінекей. Ал енді басқадай дүниелерді айтуға болады. Соның ішінде біз енді бүгін мынау эротикалық поэзия деген бар да бізде. Қара өлеңде толып жатыр. О қалай да шетінен алып істей беруге болады. Соның ішінде эротикалық поэзияның ең кереметін жазған Ұлабай, Мұқағали, Зейнолла Тілеужанов. Кандализа Райысқа ғашық болған бірінші есалаң ақын біздің. Зейнолла Тілеужанов. Кандализа Райысқа Каддафи ғашық болған кезінде. Каддафи ғашық болып, жеке несінде бір өте сол бір уақыттарын өткізген аңыздар бар. Соған жүрегі барып, анау қандай керемет дүние. Кандализа Райысқа арнаған өлеңі, бұл енді испан тіліне аударылатын болса немесе ағылшын тіліне аударылатын болса, Зейнолла Тілеужановқа көздер болатын болса, Нобель сыйлығы берілуі әбден мүмкін деп ойлаймын. Осындай. Енді жақсы өлеңдер көрініп жүр. Мен өткенде бір топ ақындар туралы жаздым. 28 ақын қамтыған болу керек. Жасыл түстілер түрені деген. Сол неге жасыл түсті деп айттыңыз деп айта береді кей жағдайда. Енді Норвегияда үйдің шатырын қызылмен жасайды екен. Бүгінгі экономикасы мен технологиясы әлемдік деңгейде нөмір 1 деп тұрған мемлекет сондай. Неге қызылмен жасайтын білмеймін. Бізде жасылмен жасайды. Біз енді мына жерге өте жақынбыз, немесе аспан не бола ма, түстес бола ма, қалай екен белгісіз. Әйтеуір жасыл, бұлай бір ерекше жасыл деген бояуды жақсы көретін болғандықтан солай бола ма екен белгісіз. Сол бір біздің бір тұрмыстық жағдайымызда осы қалыптасқан дүние. Сондықтан енді сол жасыл түстілердің түреніне байланысты жазған бір мақаламды қазақ әдебиеті жариялады. Қазақ әдебиетіне мың алғыс, мың шүкір деп айтамыз кей жағдайда. Өйткені бізде рухани кеңістік, рухани еркіндік осы қазақтың әдебиетінде тұр. Қазақтың әдебиетінде тұр. Өткендегілер қалай өмір сүрген білмеймін. Сол уақыттың ішіндегі де ғажап дүниелерді біз бүгін ұмытып бара жатырмыз. Атақты Ілияс Жансүгіровтің Жолдастар романын ұмытып кеттік. Білмейміз. Оралхан Бөкеевтің ең ғажайып екі дүниесі бар. Сайтан көпір, қарғыс. Кімнің атақты мендері бар? Мағауиннің. Менді өте көп адамдар жазды кезінде. Өте көп жазды. Мен деп жазған. Әлемдік деңгейде енді жүздеп саналатын болу керек. Соның ішіндегі менді көтерген Мұхтар Мағауин. Ал өлеңнің ішіндегі мен стиль. Сол жағдайменен біз өмір сүріп жатырмыз. Айналайындар, мынау бүгінгі ұстахана дейміз бе, ұстанымхана дейміз бе, қазақ жазушыларының осындай бір тамаша жұмыстарын жасап жатқандарыңызға
рахмет айтамыз. Қосымша сауалдар болатын болса, шама шарқымызша жауап береміз. Шама шарқымыз жетпей қалатын болса, ұмтылдан сұраймыз. Не деп айтасың деп. Осындай жағдайды айтайын. Рахмет. Сұраған аға, мынау қаншама сіздің ақындық шығармашылық жолдарынан өтіп келе жатырсыз. Тәжірибеңіз мол және өмірден алған қаншама ұлағаттарыңыз бар. Мен өзімде журналистік қызметті бастаған кездерімізден қаншама осы уақытқа дейін тәжірибелер жинақтап, адам өзі өмір бойы ізденумен өтеді ғой. Сонда бір сұрағым бар еді, бағана өрнек туралы жақсы айтып қалдыңыз. Өрнектің түрлері, әр адамның өзінің жаңа ақындық жолында өзінің өрнегі болу керек. Бір-біріне ұқсамайтын деп ойлаймын мен негізінде. Бірақ кейде бір өмірде бір жауабын таппайтын сұрақтар болады ғой, сол сұрақтың жауабын әлі күнге дейін таба алмай келе жатырмын. Сонда бір Бейімбет Майлинше жаз немесе Мұқағали Мақатаевша жаз деген бір сондай сөздер болып жатады, өмірде кездесіп жатады да. Сол сұраққа енді мен өзім жауап беріп жүрмін өздігімше, бірақ сіздің жауабыңызды естіп келген, бұл әр адамның өзіндік өрнегі болады дегенге қарап айтып жатқаным ғой. Соған өзіңіздің пікіріңізді айтсаңыз. Кезінде мен көп айтып жүрмін. Бір моңғол ағайындардың ішінде отырмыз ғой. Четкерірек олар ағылшынша сөйлейді. Орысша олар өз алдына. Жапондықтармен етене жақын. Сөйтіп отырған кезде ортада отырған маған бір испан тілді біреу айтады ғой. Сіздерде кім деген ақындар бар деп. Сол кездерде менің ойыма жалғыз Тұманбай ағам түсті ғой. Көзімді жұмсам да көрем сені деген. Көзімді жұмсам да көрем сені деп. Соң ойымда жоқ, соны айтып тастап, солай деп айтқаннан кейін ана жердегі отырғандар барлығы менің қасыма келді ғой. Бұндай сөз батыста жоқ дейді. Көзімді жұмсам да көрем сені деген. Бұны Тұманбайдың көзінің ішіндегі алтын өрнек деп қарауға болады. Тұманбайдың ішіндегі. Енді содан қарап отырған кезде шынын айтқанда Тұманбайды қалай айтуға болады? Модернист деп айтуға бола ма? Метамодернист деп айтуға бола ма? Постмодернист деп айтуға бола ма? Қалай деп? Сонда ана көктемді қондырып қанатына құс қайтып келеді алматыма дейді. Қандай дүние бұл? Басқа ешкім айта алмаған дүниеде. Көктемді қондырып қанатына құс қайтып келеді алматыма. Мінекей. Тек қана Тұманбайдың бір сөзі осылай. Біраз көңілімді көтергені бар. Енді өрнек туралы шынын айтқанда далалық өрнектерді өте ғажап жазып жүр біздің азаматтар, өйткені даланың тамыры бар. Байзолла Төлтайдың өлеңі, біздің мына кімнің, Қарлығаш Қабайдың өлеңі, Ұмтылдың өлеңі, осылардың барлығы өзінің өрнегі бар. Құлпырады. Қай уақытта да, қашанда. Бірақ бір нәрседен аулақ болу керек деп ойлаймын. Мынау түр қуып кетуден аулақ болған дұрыс па деп ойлаймын. Бүгінгі біздің поэзияны мақтап жатыр, ақша беріп жатыр. Осы ақша шынын айтқанда біздің поэзияны гүлдендіре ме, жоқ басқа жаққа жетектеп кете ме білмеймін. Кеше ғана атақты Сардаланың ақыны Несіпбек ағамыздың рухына арналған мүшәйрада бас бәйгеге 3.300.000 сом тіккен. Долларға шағып көріңіздер. Бұл мүшәйраға деген, поэзияға деген құрмет пе, немесе қолдау ма, ол жағы белгілі. Қолдау әрине. Бұдан артық қолдау болмау керек. Бұдан артық та болу керек. Бірақ айтыскерлерден ойлағанда жазба ақындардың алып жүргендері тек қана тиындар ғой, ештеңе емес. Сондықтан әр уақытта қазақ
поэзиясын көтеруді Жапония деген елден оқу керек деп ойлаймын. Өзі жарнамасын жасайды, өзі әлемге шығарады, өзі керемет аудармашын табады, сосын әлемдік кеңістікке жібереді. Әлемдік кеңістікте жүрген Файзолла Төлтай ертең не болу керек? Нобель сыйлығының лауреаты болады. Бүгін осыған бөлінетін, осыған беретін ақшаны, ықыласқа беретін ақшаны, енді кешірім етсін, айтысқа бере беретін болса, айтыстан Нобель сыйлығының ақыны тұрмақ басқа да шықпайды. Айтыс қалпында қалады. Бірақ айтыс туралы жаңада мен бір Қытайдан келген азаматпен сұхбат жасадым. Сонда қарап отырсаңыз, айтыс емес болып бара жатыр. Бұдан сақтанудың әр жолын біздің ақындар бүгіннен бастап ойлау керек. Егер осы айтыспен қалатын болсақ біз 19 ғасырдың соңындағы Американың көш әуендеріне бірақ барамыз. Моңғол поэзиясының идентификациясы не ол? Дала ма? Маған сол өте қызық. Сіз өйткені моңғол поэзиясын өзіңіз әбден жеткізіп білетін адам ретінде осы әлемдегі оның жеке үні не моңғолдардың? Ол бізге сонша жетпеген десек, біз енді мемлекеттің репутациясы міндетті түрде ойнайды ғой, экономикалық репутациясы болады. Сондықтан кейде экономикасы алғары ілгері кетіп қалған елдердің поэзиясы көп айтамыз да, өзімізден экономикасы төмен немесе жан саны төмен мемлекеттерді тағдашты гегемониялық кеуде тағы бар ғой, орыстан жұққан. Осыны ашығып айтып берсеңіз, осы маған өте бір қызық сұрақ. Моңғол поэзиясы. Моңғол поэзиясы Құдайдың құдіретінше өткен 90 жыл уақыт болды ма? Сол уақытта дербес өз мемлекетімен, өз тіліменен алға басты, тұрды. Қанша айтқанмен мынау кеңестік бір советтік ықпал болғанменен моңғол поэзиясы біраз деңгейге жетті. 1990 жылдан кейін бұларда поэзиясына біраз хаостар пайда болды. Хаос дегенімізді мен жақсы мағынада айтып отырмын. Сол хаостардың ішінде өте жақсы келгендері бар. Өте жақсы келгендері бар. Бірақ бір жағынан қарап отырған кезде моңғол поэзиясының әсіре шыңғысшылдығы, әсіре дінге кетуі, әсіре ұлтқа атаман айтылуы, осындай бір дүниелер қатты әсер етті де. Бірақ қалайда солай бола тұра, моңғол поэзиясы әр ақынның өлеңдерін әр оқырман жатқа оқиды. Осындай кездесулерде премьер-министр мен президенті осы үлкен мүшәйралардың алдыңғы қатарында отырады. Бізге бұл енді өте алыс сияқты. Бірақ Бауыржан бауырым, осы қазақ поэзиясы, қазақ әдебиеті қажет болатын болса, осы алғашқы орындардың бірінде міндетті түрде премьер-министр, президент отыру керек. Бұнсыз еш уақытта болмайды. Болмайды бұл. Егер тілсіз әдебиетті қалайтын адамдар болатын болса, онда бұл ел жоққа тән. Бірақ бізде тірі тіл бар. Нөсер тыныстап, қара мойылдай түністі, жарғай бұртиған сәбидей тыныштық, шамның жүзінде жаураған жазулар жамырай қауышып, көлеңке кезеді бұрыш-бұрышты. Өмір өтпелі маусым ай меңіндегі мыңдаған қыраулар дауысы терезе әйнегіндегі, көктем сығалап көктің көліндей мұң ұшқын желдеткіш жарты жұмбақтай күмістің.